Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен өте оңай тасбақа тортын дайындайтын боламыз. Оған бар болғаны жұмыртқа, ұн, қант, какао, қопсытқыш және ванильный сахар керек болады. Ең бірінші біз жұмыртқаның сарысы мен ағын бөлек ыдысқа салып дайындап аламыз. Жұмыртқаның ағын қазірше қоя тұрамыз. Ең бірінші жұмыртқаның сарысына жарты кесе қантымызды қосып миксерлеп аламыз. Жұмыртқамыз ағарғанша жақсылап араластырамыз. Енді екінші ыдысымыздағы жұмыртқаның ағын жақсылап миксерлеп аламыз. Пена сияқты көтерілгенше араластырып, оның үстіне қалған қантымызды қосып, тағы да жақсылап миксерлейміз. Мінекей жақсылап аппақ болғанша араласты. Оны төңкеріп қойса да жерге ағып кетпейді. Осындай формада болу керек. Енді екеуін біріктіріп, венчикпен ақырындап қана араластырамыз. Бұл жерде миксердің қажеті жоқ, тек қана қолымызбен араластырамыз. Енді араласқан жұмыртқамызға ұнды, какаомызды, қопсытқышымызды және де ванильный қантымызды қосып, тағы да қолымен жақсылап араластырып аламыз. Видеоларымды пайдаға астырып жатсаңыздар, маған тіркеліп лайк басып қойсаңыздар болады. Мінекей біздің массамыз дайын болды. Осындай сметана тәрізді сияқты болу керек. Енді біз осындай мешочектарыңыз болса, мешочекпен де салуға болады. Не болмаса, қасықпен де духовкаға салып пісіруге болады. Өз еркілеріңіз. Осылай бәрін домалақтап, оладьи сияқты домалақтап, духовкада 180 градуста 15-20 минуттай пісіреміз. Міне біздің корждарымыз дайын болды. Енді біз кремін жасаймыз. Оған бізге осындай 33% сливки, қант ұнтағы және қаймақ керек. Егер де сливки болмаса, қант ұнтағы мен қаймақтан крем жасауға болады. Сливкимізді жақсылап араластырып, үстінен қант ұнтағын қосамыз. Крем болғанша араластырамыз. Мінекей кремге айналды. Енді қаймағымызды қосып, тағы да қолымызбен араластырып шығамыз. Сливкидан жасалған кремдер өте дәмді болып шығады. Мінекей осындай болады. Енді біз бір-бірден кремге, корждарымызды кремге батырып, тасбақа сияқты формасын келтіріп аламыз.
кремдері бір-біріне сіңіп питация етілгеннен кейін 2-3 сағаттай қойып қойсаңыз, өте дәмді, жеңіл торт болып шығады. Бетін әдемілеу үшін осындай казахстанский плиточный шоколадтар қосып әдемілесеңіз болады. Мінекей тасбақа тортымыз дайын болып қалды. Өте оңай әрі жеңіл және де өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Балаларыңыз да бір шайдан қалдырмай бәрін жеп қояды. Өте жұмсақ болып шықты. Бір жасағаннан сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Байқасаңыздар, бұл тортқа ешқандай май қосылмайды. Сондықтан да жүректі айнытпайды. Жеп-жеңіл торт, бір жегеннен жей бергіңіз келеді. Мінекей өте дәмді торт болып шықты. Тестасы да, кремі де өте жеңіл. Ас болсын.